Баршаңызға сәлем достар. Бүгінгі видеода біз өте дәмді бір ғана ингредиенттен дайындалатын балмұздақ жасаймыз. Видео ұнаса, әрине менің каналыма, инстаграм парақшама тіркелуді ұмытпаңыздар. Ендеше біз видеомызды бастаймыз. Ол үшін бізге тек қана банан қажет. 2 штук банан және де өзіміздің тақтайымызбенен пышағымызды дайындап аламыз. Бананымыздың сыртын ашып аламыз. Видеода өздеріңіз білесіздер ғой, енді қалай ашисыздар. Ашып аламыз және де бас жағын алып тастаймыз, себебі қара болып ол дәмін бұзуы мүмкін балмұздақтарыңыздың. Осылай бананымызды тураймыз. Екіншісін де тура солай турап аламыз. Енді осылайынан турап болғаннан соң өзіміздің жасайтын бағанағы ыдысымызға саламыз. Міндетті түрде беті жабылатын ыдысқа салыңыздар, сонда морозильникке немесе холодильникке салсаңыздар да өте ыңғайлы болады. Мінекей енді бетін жауып, морозильникке 2-3 сағатқа қоясыздар. Міндетті түрде 2-3 сағатқа қою керек, өздеріңізге қалай ыңғайлы болса солай жасасаңыздар да болады немесе. Мінекей енді біз немізді аламыз және де мынадай уже мұз болып қатып қалған кәдімгідей. Енді қазір біз бұны блендермен езетін боламыз. Міндетті түрде блендермен езу керек, себебі ол жақсы езілу үшін де майдалап турау қажет. Ұзақ уақыт бойы блендермен езу керек, сонда ғана езіліп жақсы бола түседі. Блендерді қазір мен жинастырып алайын. Менде осындай қолмен жасалатын блендер. Сіздерде егерде кәдімгідей өзі былай араластырып беретін блендер болса, ол жақсы. Бірақ та егер ондай болмаса, осындай блендерді де қолдансаңыздар болады. Бұл да өте жақсы езіп береді. Және де балмұздақтарыңыз өте дәмді болып шығады. Енді біз осы блендерімізді тоққа тығып, жақсылап тұрып еземіз. Дауысы негізінен өте қатты шығады, бірақ та дәмді балмұздақ болады. Жалпы бұл блендер мен осылайынан өте ұзақ уақыт бойы ессеңіздер, баста қиналуларыңыз мүмкін, себебі анау қатып қалғандықтан қиын болады, бірақ та езіп өзі қалыпқа келе бастайды. Оны бірден езілмейді деп кетуге болмайды, себебі езілуі қиындау әрине, бірақ та өте дәмді балмұздақ. Мінекей осылай видеода көрсетілгендей етіп ұзақ уақыт бойы еземіз. Мінекей бұл жерде кішігірім мөлшер болғанын қаласаңыздар, біреу қолдансаңыздар болады, өздеріңіз білесіздер әрине. Мінекей біздің балмұздақ дайын. Менің осы парақшама, каналыма тіркеліп кетіңіздер, лайк басып кетіңіздер, сау болыңыздар. Алда да өте көптеген рецепттер шығады.